Оралдағы екінші саяжай тұрғындары жол азабын тартып келеді. Әсіресе көктем мен қыс мезгілдерінде бұл аумақта қатынас қиындайтын көрінеді. Балаларының өміріне алаңдаған оралдықтар мемлекеттік органдардың табалдырығын тоздырумен келеді. Бірақ нәтижесі қайсы? Әріптесім қала іргесіндегі тұрғындардың жанайқайын тыңдап қайтты. Вот такая дорога. Это вторая дачная, поворот налево. Ужасная. Автобусы тут еле проходят. Екінші саяжайлықтар күн сайын бұл жолмен қатынайды. Көктем мен күз мезгіліндегі жолдың сыйқы осы. Қоғамдық көліктер, жедел жәрдем мен такси жүргізушілері сапасы сын көтермейтін жолмен жүруге құлық танытпайды. Тұрғындар қол жинап, жауапты органдарға арызын жеткізген, бірақ естірге құлақ болмай отыр деп наразы. Не дай бог перевернется автобус, хотя... Екінші саяжай коммунальник аялдамасының жолы өте нашар. Әсіресе балалар үшін қауіпті. Қазір қараңғы ерте түседі. Іші балаларға толы автобус. Оқыстан жазым болса қайтеміз. Маусымдық орын деп саяжайларды көз келмейді. Біз не үшін ай сайын қаражат төлеп отырмыз? Әкімдікке өтінішімізді айттық, мардымды жауап алмадық. Саяжай қаланың сыртында орналасқандықтан қолдау көрмеуіміз керек пе? Өз қаражатымызға жөндеуге кеңес береді. Тіпті президентке жолдаған хатымызда осындай мәтіндегі жауап. Өзіңіз ойлаңызшы, қарапайым халықта жол жөндейтіндей ауқымды қаражат бар ма? Саяжайда осал топтағы көпбалалы отбасылар тұрады. Айлығы шайлығына жетпейді. Қашан үнімізді тыңдайды бұл билік? Азаматтар жол мәселесін бірінші жыл көтеріп отырған жоқ. Саяжай қауымдастығының төрағасы жолдың жырын тұрғындармен бірге жырлап келеді. Жыл сайын өтінішіміз қажетті жерге жеткенімен әрекет байқалмайды, дейді төраға. Айтуынша, саяжайдың кіреберіс жолына ешбір мекеме жауапты емес көрінеді. Проблема, озвученная вами. Сіз айтып отырған мәселе өзекті. Көп уақыттан бері саяжай тұрғындарымен бірге құзырлы органдардан жол учаскесінің кімге тиесілі екенін анықтаумен келеміз. Теңгерім ұстаушының кім екені белгісіз болғандықтан біз меншік иесіне кіреберіс жолдарды ретке келтіруді міндеттей алмаймыз. Ең алдымен жергілікті атқарушы орган бізге жол учаскесінің иесі туралы ақпарат беруі тиіс. Кейін бірлесе отырып теңгерім ұстаушыға талап қоя аламыз. Бұл мәселе бойынша қалалық әкімдік сұрақтарымызға жауап беруден бас тартты. Тұрғындардың айтуынша нөмірі 22-ші және нөмірі 32-ші мектептерде саяжайда тұратын оқушыларды тасымалдайтын көлік бар екен. Бірінші желтоқсан күні оқушыларды коммуналдық аялдамасынан түсіріп кеткен. Балалар үйлеріне 3-4 шақырым жаяулатып жетіпті. Оқушылардың қауіпсіздігіне алаңдаған мектеп әкімшілігі өз беттерімен әрекет жасап отыр. Автобус 32-й школы. Нөмірі 32-ші мектептен бастап Уражайны аялдамасына дейін тасымалдаймыз. Яғни екі ауысымда оқитын бірінші, екінші саяжай мен оның бұрылысындағы аумақты қосқанда 135 баланы қамтып отырмыз. Биыл асфальтты жолға арналған жаңа автобус берілді. Жылдамдық режимі 40-тан аспайды. Ал мұндай жол тіптен кедергі келтіреді. 90-ның бірінде балаларды үйлеріне жеткізе алмадық. Сол себептен мектеп әкімшілігі шұрық тесік жолды бітеу мақсатында қолданыстан шыққан кірпіштерді төсеуге жәрдемдестік. Мектеп әкімшілігі жеткізген бірнеше қап кірпіш жолдағы ойықтың барлығын бірдей бітеуге жетпейді. Асарлатып жасалған жұмыс балалардың қауіпсіздігін сақтауға, діттеген жеріне аман жетуіне сеп болады, дейді әлеуметтік педагог. Алда кірпіш төсеу жұмыстары жалғасады. Саяжайлықта жылдар бойы қордаланған коммуналдық мәселелер шешімін таппаса да балалардың қауіпсіздігі үшін жағдай жасалса деген үмітпен өмір сүруде. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Олег Бесаренко, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы.